Бүгін үкімет индустриалды-инновациялық бағдарламаның алғашқы 5 жылында атқарылған шаруаны қорытты. Мемлекет басшысының қатысуымен өткен телекөпір кезінде аймақтарда жаңа өндірістік жобалардың тұсауы кесілді. Және үкімет мүшелері елді индустрияландыру бағытында атқарылған жұмыс жайында президентке есеп берді. Қатарға қосылған жаңа өндірістер мен үкіметке жүктелген жаңа міндеттер жөнінде Жайнагүл Төлеміс айтады. Елімізде 5 жылдың ішінде кешенді индустрияландыру бағдарламасы аясында 672 жоба жүзеге асты. Соның 300-і толық қуатына көшті. Яғни бұл өндірістер президентке о баста уәде етілгендей бар екпінімен жұмыс істеп тұр. Жетішова 25-30%-ға ғана күш алды. Ал 12 өндірістің болашағы бұлыңғыр. Индустрия министрі бұл жобаларды кәсіпкерлердің өздері аяғына дейін жеткізе алмайтынын мойындайды. Осыдан 2 жыл бұрын мұндай өндірістердің саны 35 еді. Қазір проблемалы жобалардың саны қысқарып келеді. Жергілікті әкімдіктермен бірге жұмыс істеп жатырмыз. Қиындықтар сыртқы сауданың бәсеңдеуінен. Қазір жаһандық деңгейдегі сұраныс баяу. Сондықтан шетте шикізатты да, тауарды да саудалау оңай болмай тұр. Біздегі бүгінгі индустрияның әлеуеті үздік 30 елдің қатарына ілігуге қажет көрсеткіштерден анағұрлым алшақ. Дегенмен мемлекет ішкі резервтерін қосып, индустрия қарқынын бәсеңдетпей отыр. Үкімет үздіксіз сырттан қаражат тартуда. Осындай бірлескен жобалар мен жаңа өндірістердің сұлбасы бүгін арнайы көрмеге шығарылды. Инвесторлар өз жобаларын президентке таныстыруға мүмкіндік алды. Үдемелі индустриалды бағдарламаның аясында 2010-2013 жылдар аралығында 3 триллион тенге қаражат жұмсалды, және 2,4 триллион тенге жеке инвестиция тартылды. Өзге елдер өнімді сатып алмайды деп қарап отыруға тағы болмайды. Сондықтан енді келер жылдығам дейтін жаңа индустрия жоспарын дайындауға үкімет барын салып жатыр. Өнімі тез саудаланатын өндірістерді құру керек. Бүгін телекөпір кезінде ашылған жаңа жобалардың артында елдік мүдде, терең экономикалық есеп жатыр. Мысалы, Атыраудағы Жігермұнай сервис серіктестігі мұнай бұрғыларын өзімізде өндіретін болды. Мұндай бір қондырғы жер қыртысын 7000 метр тереңдікке дейін тесе алады. Мынау жаңа өндіріс, біз қазір 4000-5000 метрдің тереңдігінде қазып жүрміз. Барлық сараптамашылардың айтуы бойынша, одан төмендікте Қазақстанның байлығы бірнеше есе көп. Сондықтан бұл жаңа технология Қазақстанда болмаған технология. Мынандай бұрғылайтын қондырғыны салу сендер үшін үлкен бақыт, сендер ең тұңғыш осыны игерген адам боласың, адамдар ретінде тарихта қаласыңдар. Алғашқы 5 жылдықта жаңа өндірістермен бірге негізінен инфрақұрылым қалыптастырылды. Ендігі индустриалды 5 жылдықта Қазақстан өңдеу өнеркәсібін дамытуға бар күшін салады. Соның ішінде шешуші энергетикалық сала мұнай өңдеу көлемі 17 миллион тоннаға артады. Ал газ өңдеу көлемі 35 миллиард текше метрге жетеді. Сондай-ақ келер жылдан бастап елімізде өңірлерді жаппай газдандыру шаралары басталады. Бұл мақсатта мұнай-газ министрлігі бас жоба дайындап жатыр. Начиная со следующего года мы планируем. Келер жылдан бастап 1600 елді мекенді көгілдір отынға қосамыз. Сол кезде біз 12 миллион халықты газбен қамтитын боламыз. Бұл ел үшін өте маңызды міндет. Енді Ақмола облысының Ерементау ауданында жаңа жел электр станциясы бар. Шағын станция әзірге 45 мегаватт қуат өндіреді. Бірақ өндіріс қожайындарының арық сөйлеп сем шықпа жоспары бар. Бұл маңда әлі 300 мегаватт баламалы энергия өндіруге болады. Сол кезде аудандағы шамамен 80 мың үй желдің қуатына жүгінеді. Мынау Ерементауда жел соғып тұрғанын микрофоннан байқап тұрмын. Сондықтан мында салып жатқан жел станцияларың жақсы жұмыс істейді деп санаймын. 45 мегаватт деген қазіргі Петропавл Көкшетаудағы тұрған электростанциямен бірдей. Желден алатын біздің қуатымыз осылай болады. Ақстананың түбіндегі Ерементауда жасап жатқан қуатты тұңғыш жел электростанциясы құтты болсын. Әзірге елімізде қуат көзін үнемдеуге ұмтылып отырған кәсіпорындар некен саяқ. Есесіне энергияның 20% текке шығындалып жатыр. Бұл шамамен бірнеше қуатты электростанцияның еңбегі зая кетіп жатыр деген сөз. Заводы, предприятия надо зажать по экономии электроэнергии. Это означает, что вам придется ставить новое оборудование. Это и есть индустриализация, если вы хотите. Стоимость электроэнергии будет расти, хотите вы, не хотите. Стоимость газа тоже будет расти и приближаться к мировым, потому что по-другому нельзя работать. Жаңа индустриализацияда жеңіл және тамақ өнеркәсібінің орны ерекше. Ерекше болатыны, бұл салалар елімізде кенже дамып келеді.
ішкі нарықты азық-түлікпен қамту, сырттан келетін импортты азайтудың маңызын президент жуырда ғана көтерген еді. Бүгін осы салада да бірқатар жаңа өндірістердің тұсауы кесілді. Президент өсімдік майын, сүт өнімін шығаратын өндіріс қожайындарын өнімді молайта түсуге шақырды. Біз тамақпенен өзімізді өзіміз қамтамасыз етуіміз керек. Сырттан әкелетін тамақты азайту керек. Тамақпен елді қамтамасыз ету тәуелсіздікпен бірдей болып саналады. Егер де өзін өзі халық жөндеп қамтамасыз етпейтін болса, 30%-тен жоғарыны шетелден әкелетін болса, ол қауіпсіздік емес, қауіптілік болып саналады. Бүгін сондай-ақ елбасына Қазақстанның құрметті металлургы атағының нөмірі бірінші белгісі тапсырылды. Я думал, я давно уже почетный металлург. А вы мне только сейчас вручаете. Телекөпір барысында 21 жобаның тұсауы кесілді. Өткен 5 жылдық жоспар орындалды. Бірақ жаңа өндірістердің санының көптігінен индустрия жоспары сапалы орындалып жатыр деген қорытынды жасай алмаймыз. Президенттің үлкен бағдарламаның бір қанаты инновацияны кіріктіру жолында атқарылған іске көңілі толмады. Ал жоспарға енген кейбір жобалардың индустриализацияға мүлдем қатысы жоқ. Мы не смогли создать критическую массу успешных. Біз инновацияға, жаңа технологияға негізделген өте сәтті индустриялы жобалардың тобын қалыптастыра алмадық. Мұндай жобалар индустриалды революцияға өтудегі негізгі алаң болар еді. Олар кейбір салалардың өзегін айналып, өзге өндірістерді топтастыра алар еді. Биліктің ұлттық қордан отандық экономиканы қолдау үшін 1 триллион теңге бөлгені белгілі. Сол қаражат халықаралық қаржы институттарымен бірлесе отырып игеріледі. Үкімет күзден бері бүкіл әлемдік банк, Азиялық даму банкі, Ислам банкі және Еуропалық қайта құрылымдау банкімен сәтті келіссөздер раундын жүргізді. Ұлттық қордағы 1 триллион теңге халықаралық қаржы институттарының көмегін қосқанда 2,5 триллион теңгеге жетті. Енді осы қомақты қаражат отандық экономиканың қауқарын көтеруге жұмсалады. Еліміздің алдында тұрған үлкен мақсат көріп отырған мынандай дүниежүзіндегі алмағайып жағдайда экономикамызды түзеп, жағдайымызды жөндеп, индустриялық Қазақстан жасау. Сол кезде елдің барлық түрі өзгереді, басқа кадрлар дайындалады, басқа ұрпақ өседі, экономика жаңарады. Біз шыныменен де 30 өркендеген өскен елдің арасына енеміз. Мақсатымыз сол. Осындай мақсат алдымызда тұрған елдің қызметкерлерінің жұмысы да қызық. Істеген жұмысыңның ертең нәтижесін көресің өзің. Қолыңмен істейсің, көзбен көресің, елдің ризашылығына ие боласың. Осы жұмысты істеген деген үлкен бақыт бәрімізге. Осы бақытты пайдаланып, еңбектенейік, халқымызға қызмет етейік. Жәнегүл Төлеміс, Айкын Бекетаев, Дархан Әлібек, президент телерадио кешенінің көмегімен Қазақстан ұлттық телеарнасы.